Құрметті Жаңаөзен қаласының тұрғындары, үйлеріңізден шықпаңыздар. Иә, сіздерге ескертіп жатыр. Үйлеріңізден шықпаңыздар. Ешқайда маңызды шаруаларыңыз болмаса, ешқайда бармаңыздар, шықпаңыздар, үйде отырыңыздар. Тексеріс болып жатыр жолдың бәрі. Мына кісі ше, сіз тексердіңіз бе? Тексеріс па? Алдындағы апа, сосын ана водитель қалды да. Водитель, сіз тексердіңіз бе? Міне, тексеремін. Так, үйлеріңізден шықпаңыздар, үйлеріңізде отырыңыздар. Міне, жолды көрдіңіздер ғой, Жаңаөзеннің басы, міне. Фуралар тұрып жатыр. Міне, блокпост қойылған. Санитарлық блокпост. Көрдіңіздер ма? Жоқ, жоқ. Жоқ, пока жоқ ондай. Ойбай, жаным. Бермесе де бермей ма. Бара, мінді ма? А, мінді, міндім. Ал жақсы, жаңаөзендіктер, естеріңізде болсын, ешқайда бармаңыздар, шықпаңыздар, үйлеріңізде отырыңыздар. Мына блокпост қойылған, бәрі тексеріп, енді кіргізбеуі де, шығармай қалуы да мүмкін.